Өңірде электронды сот кабинетінің қызметіне 2 миллионнан астам арыз түскен. Сот қызметін электронды жүйеге көшіру жалғасуда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің отырысында облыстық соттың төрағасы Бек Әметов мәлім етті. Бұған қоса салада әлеуметтік әлсіз топтарға құқықтық көмек көрсету, тергеп-тексеру тиімділігін арттыру, сотқа дейінгі бітімгершілік амалдарды қолдану сияқты маңызды жұмыстар жүргізілуде. Ақпараттық технологиялар сот төрелігінің тиімділігін сот ісінің ашықтығын қамтамасыз етпек. Сондықтан сот жүйесі электронды түрге біртіндеп көшуде. Бұл судьяларға түскен жүктемені жеңілдетіп, істерді қарау мерзімін қысқартады. Мәселен, облыстық сотта іске қосылған сот кабинеті сервисі бүгінге дейін 2 миллион 200 мыңнан астам арызды қараған. Жаңа қызмет тұрғындардың оң бағасын алып үлгерді. Сот бұйрығы борышкерді және өндіріп алушыны олардың түсіндірмелерін тыңдау үшін шақырмай-ақ сот талқылауынсыз даусыз талаптар бойынша өндіріп алушының арызы негізінде шығарылатын және атқарушылық құжат күші бар сот актісі екенін атап өткен жөн. Батыс Қазақстан облысы соттары 17 жылдан күні бүгінге дейін 1028 сот бұйрығын электронды нысанда қарап, бұйрық арқылы іс жүргізудің 100% электронды нысанда қаралуын қамтамасыз етіп отыр. Дауларды ушықтырмай, тараптарды татуластыруда басым бағыт. Бүгінде медиация тәртібімен сотқа дейінгі реттеу бойынша пилоттық жоба іске асуда. Мысалы, өткен 8 айда медиацияны қолданумен 229 қылмыстық іс аяқталды. Бұл осы санаттағы істердің 84%. Жалпы жанжалдарды бітімгершілікпен шешу көрсеткіші аймақта артып келеді. Татуластыру рәсімдерін қолданумен 913 азаматтық іс немесе аяқталған істердің жалпы санының 7,14% қаралған. Өздеріңізге мәлім, осы жақында ғана облыстық сот және облыстық адвокаттар алқасы бірлескен меморандумға қол қойды. Ондағы негізгі мақсат осы партисипативтік келісім аясын кеңінен қолдану болып табылады. Соның арқасында осы күні бүгіннің өзінде 7 келісім жасалды және бұл жұмыс ары қарай да жалғаса бермек. Тамыз айында облыстық сот қылмыстық істерді тергеп тексеру және қылмыстық процестегі азаматтардың мүддесін оңтайландыру мәселелеріне зерттеу жүргізді. Нәтижесінде аталған жұмысты жақсарту мақсатында сот, прокуратура, тергеу органдары үш жақты меморандумға қол қойды. Бұған қоса жақын күндері сот өкілдері аудандарға шығып тұрғындармен кездеспек. Мақсат халықтың сот жүйесіне деген пікірін біліп, ұсыныстарын қабылдау. Рауан Дәли, Ербол Меңдіғалиев, Нұржан Ғимранов, Қазақстан, Орал.